Жоғарғы оқу орнын таңдау мансап жолыңызда өсуіңізге немесе құлдырауыңызға тікелей жауапты себебі. Маман ретінде бағыт-бағдардың бағалы кеңесін университеттен аласыз. Айти ашылғанына көп уақыт болмаса да сан мың түлек түледі. Бұл дегеніміз таңдаудан жаңылмаған түлек көп. Көш басын Microsoft пен Google-да жұмыс жасағандар бастап тұр. Ал біз бүгін IT-дің табысты түлегінің бірі Диана Рахыммен сұхбат құрамыз. Біз IT түлектерін әлеуметтік желілерде үнемі бақылап отыруға тырысамыз. Ол біріншіден бізге қызық болғандықтан, екіншіден бір мотивация алуға бір итермелейді. Сіздің әлеуметтік желілерде өте белсенді жүргізе, сол жерде біз бір емес, бірнеше жобаны басқасында жүргеніңізді көрдік. Қандай жобалар екен айтып өте аласыз ба? Мен негізі студенттік кезімнен бастап кино жобаларда жұмыс істегенмін, бірақ қазір ол жобаларды кішкене қоя тұрдым, өйткені кішкене ауыр жұмыстар болып кетті, да, содан кейін қазірдің өзінде бірнеше жұмыстар атқарамын. Біріншіден ол менің дизайнерлік жұмысым. Мен ол жерде фриланста уже бірнеше көптеген компаниялармен серіктестік орнатып, на постоянной основе дейді ғой, күнделікті дизайн жасап отырамын оларға. Брендингпен айналысамыз қазіргі таңда. Одан бөлек Харекет қайырымдылық қорында жұмыс істеймін. Ол жерде медиа бөлімінің басшысымын. Былай айтқанда продакшн бар. Барлық түсірілімдерді атқарып отыратын. Ол жерде де менде кинода қандай жұмыс болды, екінші режиссерлық мында да бір сол шамалас жұмыс атқарамын да. Ұйымдастыру жағынан, түсірілімдерді ұйымдастыру жағынан деген сияқты. Одан кейін қазір көріп отырғандарыңыз ол Мырза бренд. Мырза бренд бұл біздің отбасылық бизнес деп те айтуға болады. Бұл жерде де мен ең басында алғашында брендинг жағынан көбінесе жауап беремін. Мырза брендтің жалпы логотипінен бастап, қазіргі таңдағы позиционированиесіне дейінгі жауапкершілік менің мойнымда. Басты міндетіңіз сіздің жаңағы брендті әдемі көрсету. Бренд әдемі көрсету, түсірілімдерін ұйымдастырып беру, әрбір түсірілімге қатысатын жаңағы актерлерді, әншілерді, танымал адамдарды бекіту, олар бізге сәйкес келе ма, біздің имиджге келмей ма деген сияқты. Осындай жұмыстарды атқарамын, көбінесе дизайн жағына және әлеуметтік желідегі дизайндарын да қолға алуға тырысамын. Міне кіріңіз. Осы, бұл біздің Харекеттің офисі, жаңа кеңсесі. Бұрынғы кеңсеміз басқа ғимаратта болған, қазір осы кеңседе жұмыс істейміз барлығымыз. Харекет енді бұл қайырымдылық қоры, бұл жерде журналист болып сіз қандай міндеттер атқарасыз, немен айналысасыз, қандай салаларға жауап бересіз? Мен бұл жерде енді журналист емеспін, бірақ медиа бөлімінің басшысы қызметін атқарамын. Медиа бөлімде бізде түсірілім тобында бірнеше қыз-жігіттер жұмыс істейді, видеограф болып, СММщик болып, дизайнер бар деген сияқты. Сол бөлімнің барлығын басқарамын, барлық түсірілімдерді ұйымдастырамын, бізбен бірге көптеген жаңағы танымал адамдар байланысқа шығады, иә, солардың барлығы мен жаңағы түсірілімдерін ұйымдастырып, уақыттың тиімді пайдаланумен айналысамын да бір шетінен. Бір жағынан барлық жаңағы IT-да үйренген қандай қабілетіміз болды, соның барлығын осы жақта пайдаланып жатырмын. Негізі дизайн болсын, дизайн жағынан басқа саладан да болсын деген сияқты, түсірілім болсын, барлығы негізі осы медиа бөліміне кіргендіктен маған қатты қиын болып жатқан жоқ бұл жақта жұмыс істеу. Мына жерде жаңағы медиа бөлімінің жігіттері, қыз жігіттері отырады, бұл жақта түсірілім жүріп жатыр. Ар жақта біздің баспаханамыз бар, мини баспаханамыз деп айтсақ болады, сол жаққа қарай кіріп өтсек болады қазір. Аха, шығып көрейік. Иә. Міне, мына жақта біз дизайн жасап, одан кейін оның копирайтерға текстін тексертіп, ары қарай дизайнерға дизайнын жасатқызып, осы жерде басып шығарамыз. Харекеттің өзінікі, өзі осы жерде барлығы, осы жерде де біз бір маманымыз бар, ары қарай өзі жұмыс істеп жатады. Осындай қандай бізде жаңағы рекламалық, жарнамалық қандай материал бар, Инстаграмға бізге не шығады, соның барлығы медиа бөлімінен жасалып, дайын өнімге айналып, ары қарай уже оқырмандарға жол тартады. Бұл сонда бір көшелерде былай ілініп сүйіп тұратын жаңалық. Аха, бұл парақшалар флайерлар ғой. Флайерлар әрқайсысы жеке-жеке кесіліп, уже көшелерде таратылады. Иә, еріктілер бар бізде. Харекетте бірнеше Алматы қаласының өзінде бір 50-ге шақты еріктіміз бар. Солардың барлығы халыққа осы садақа беру туралы насихаттап, оның сауабы туралы насихат жүргізіп, осындай жаңа қайырымдылық қорға, иә, жұмыс жасайды. Мхм.
қазір дизайн жақсы дамып жатқан сала, студенттерінде көпсі бет бұрыс керек дизайнға, сіз қалай келдіңіз? Негізі мен дизайнерлік жолымды екінші курстан бастағанмын, IT университетіне келгеннен бастап. Оған дейін де менде андай жаңағы базалық білім болған. Білім дегенде де сондай біреуден қарап, сөйтіп үйреніп отырып, мектеп кезінде сондай болған. А бірақ көбінесе уже андай ақшаға, табыс көзіне мен екінші курста айналдырдым осы дизайнерлік хоббиді. Содан бері менде екінші курстан бері осы жұмыс тоқтаған жоқ. Мен кинода да жұмыс істесем де, кинодан бос кезімде міндетті түрде дизайнмен айналысатын. Міндетті түрде менде бір жаңа тапсырыстар болатын. Ең бірінші презентация жасаудан бастағанмын, өйткені әлі мен толық графикалық дизайнер емеспін да ол кезде. Ешқандай жаңағы курста өтпегенмін, оны профессионалды оқымағанмын да. Ладно, мысалы бізде IT-да оқытты ғой, бірақ соның өзінде әлі өзім толыққанды дизайнер ретінде сезінбегендіктен бірінші презентация жасаудан бастадым. Ойладым, презентацияны біз мектептен бастап жасай береміз, ол қиын болмайды, примерно мен білемін ол нәрсенің барлығын. И IT-да бізде дизайн жаңағы бағыты болған менде өзімізді әлі бәрібір толыққанды дизайнер сезіне алмаймыз ғой. Сондықтан оңай сала, тезірек пайда табуға болатын сала ретінде презентация болып көрінді да өзіме. Сол кезден бастап мен уже не істей бастадым, бұл хоббиді монетизацияладым деуге болады. Сол екінші курстан бастап жұмыс жасай бастадым, тапсырыстар ала бастадым. Ең бірінші тапсырысым просто OLX-тан басталған болатын. OLX-қа ең басында жаңағы хабарлама салып, осындай-осындай презентация жасап бере аламын деген сияқты. Ол кезде ең бірінші менің клиентім Қарағанды Жарық деген бір үлкен компания болды. Ол кезде онлайн жұмыс істеу деген қиын ғой, біз әлі білмейміз онлайн жұмыс істеу. Сене ме адамдар, сенбей ме, тағы білмейміз. Сенсе сенсін, сенбесе қойсын, будь что будет деген сияқты принциппен OLX-қа сала саламын. Сөйтіп бір кісі маған хабарласады, орыс тілді кісі. Оған бүкіл ынтамыздың барлығын салып, сөйтіп жұмыс істейміз да, презентациясын жасап беремін. Оған қатты ұнайды. Ең бірінші клиентім мен жақсы андай озып қалдырғаннан кейін мүмкін мен ары қарай жалғастырып кеттім ба деп те ойлаймын да. Өйткені осы салада жүргелі бері менде негатив өте аз. Мынау ұнамайды, анау ұнамайды деген сияқты жаңағы поправкалар келуі деген сияқты менде өте аз болды да. Содан кейін ары қарай мүмкін мен клиенттерді тәрбиелеген шығар, ары қарай дизайнды қала беруіме деп ойлаймын. Ең бірінші презентациям 7000 теңге тұрған сол кезде. Өзінде иә, көп жыл бұрын. Көп жыл бұрын, я ол еще студентпін, еще бірінші рет просто удаленно адамды, клиентті көрмей тұрып ақша тауып жатырмын да. 7000 теңге деп айтам, хорошо дейді. И содан кейін ары қарай уже мен ақырындап өсіре бердім. Мысалы қазір мен бір презентация жасауым шамамен 150-200 мыңның шамасында да. А ол кезде вот 5 жыл бұрын ба, қанша жыл бұрын. Қазір уже деңгей басқаша. Иә. Yeah. Клиенттер басқаша. Иә, yeah, иә. Yeah. Тапсырыстар да басқа, қазір енді масштаб та басқа ғой. Иә. Сосын бізде IT-да қатты ұнайтыны журналды үйретті ғой бізге көбінесе, енді медиаға қатысты болғандықтан маған негізі журналдың дизайны өте қатты ұнайды. Мен негізі қатты жақсы көремін. Мектеп кезінен бастап мына жерде байқап көрсеңіздер болады, мектеп кезінен бастап мына журналдың барлығын өз күшімізбен шығарған болатынбыз директордың қолдауымен әрине, бірақ дизайнды да өзіміз жасадық, ішіндегі мақаласын да өзіміз жазатынбыз, өзіміз редактормыз, иә, бірнеше жаңағы активистер болады ғой мектептегі, солармен бірігіп ішіндегі әрбір беті әртүрлі дизайн. Осы кезден бастап менде журнальный дизайн дейді ғой, соған баспа дизайны көп әуестігім артты деуге де болады да. IT-дағы ең бірінші жақсы алған қасиет ол осы кітапты, журналды верстать етуді, дұрыс верстать етуді үйретті да. Содан бастап мен қазір мысалы бұйырса жақын арада екі кітаптың дизайны жарыққа шығады менің дизайныммен бірге. Вот. Я мектепте баста болған, содан кейін IT-да бір білім бір бекітіліп, одан сайын басқа деңгейге шыққан. Иә, иә, солай айтса да болады. Әлеуметтік желіде өзіңіздің табысыңызды жасырмай жазады екенсіз, бізге айта аласыз ба сол туралы? Дизайнда шамамен тек қана дизайнмен айналысқан уақыттарым болды. Ол кезде шамамен 500-600 мың тұрақты түрде таба алатын, иә. Кем дегенде 500-600 мың табуға болады. Сондықтан сіздің де студенттерді шақыру керек болса, әлі ойланып жүрген болса, егер мен міндетті түрде дизайнда ақша бар деп айтамын мен. Табысты түлек атану үшін керек үш қабілет қандай деп ойлайсыз?
тек қана табысты тілек емес, табысты адам болу үшін айтатын едім. Осы жаңағы мен көрген адамдардың, мен көрген жаңағы профессионалды кәсіби адамдардың қасиеттерін атап өтетін едім. Ең бірінші ол жауапкершілік. Екіншіден ешқашан жалықпау керек, табандылық керек. Үшіншіден қызығушылық болу керек әрбір адамда. Бізге сұхбат беруге келіскеніңіз үшін рахмет. Біздің студенттерге қызық болды деп ойлаймыз. Сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Мен де қуаныштым. Қайтадан IT университетімен байланыста болғаныма.